Саламатсыздарбы? Так, бүгінгі тақырып Паули принципі. Паули принципі кванттық механикаға дейінде анықталған, айтылған принцип. Жақсы, сонымен мағына соның былай. Бір кванттық күйде бір электроннан артық электрондар болмайды. Мына жерде орысша жазып қойдым, принцип запрета деген. Запреті деген шек қойған деген ба, бір нәрсеге рұқсат бермейді деген ба, сондай ғой. Жақсы, вот осындай принцип. Ол шыннан да тәжірибеде орындалар. Ал енді бір атомның ішінде электрондар қарастырған кезде оны сипаттайтын толқындық функция болады. Оның ішінде бір кванттық сандар болады. Кванттық сандар барлық физикалық там энергия, моментке бәріне байланысты нәрселер ғой. Сонымен бізде төрт кванттық сан бар. N бас кванттық сан, L орбиталдық кванттық сан, сосын M, L деген тұр. Бұл магниттік кванттық сан дейді, бұл моменттің проекциясын сипаттайтын сан. Сосын тағы да қосылатын нәрсе ол спиндік кванттық сан, MS деген. Мәндері мына жерде көрсетіліп тұр. Мысалы, MS деген тек екі ақ мәні болады. Плюс минус екіден бір деген. Жақсы. Әрі қарай. Енді күй осы төрт санмен сипатталса, онда Паули принципі тағы да былай айтуға болады. Бір кванттық күйде төрт кванттық сандары бірдей электрондар болмайды. Осындай анықтама тағы да. Жақсы. Енді бір маңызды мәселе. Теориядан қарастырылып, дәлелденген теорияда кванттық механикада тек симметриялық және антисимметриялық функциялар болады, толқындық функциялар. Ал енді бір осының бір физикалық мағынасы былай болып тұр. Симметриялық функциямен тек спині толық сан болатын бөлшектерді сипаттаймыз. Мұның мысалы фотон, сосын тағы да бір мезондар бар, әйтеуір спинін есептеу керек қой, өлшеу керек. Бұл бөлшектер Бозе бөлшектер деп аталады, және олар Бозе статистикасына бағынады. В общем, Бозе бөлшектер бір күйде көп жиналуы мүмкін, мысалы бір фотондар. Сонымен алдын ала айтып отырмын ғой, осы жерде бұлар үшін Паули принципі орындалмайды деуге болады. Жақсы. Ал енді антисимметриялық толқындық функциялар, олар спині жартылай сан бөлшектерді сипаттайды. Ең оның бізге белгілісі электрон спині екіден бірге тең, протон нейтрон спині екіден бірге тең. Сосын әрі қарай мезондар да бар, атом молекулалар бар, солардың бәрі спині есептеген кезде егер жартылай сан болатын болса, онда ондай бөлшектерді біз осы антисимметриялық толқын функцияны сипаттауымыз керек міндетті түрде, және олардың статистикасы Ферми статистикасы деп аталады. Ферми, Дирак статистикасы деп атайды кейбір жерде. Жақсы, енді келесі тақырыпқа көшейік. Келесі тақырып элементтер үшін Менделеевтің периодтық жүйесі. Ал енді біздің атомда мысалы көп электрон болады, сутек атомында бір электрон, қалғандарында көп электрон. Енді сол электрон қаласылар қалай қалыптасады, қалай орналасады деген сұрақ туады. Ал енді біз айттық, жаңағыдай төрт кванттық саны бірдей электронды болмау керек деп, сондықтан біз қазір есептеуімізге болады. Әрбір n-ға сәйкес 2 n квадрат q бар. Ана әйтеуір бір кванттық саны басқа болады. Жақсы, осындай қабатшалар енді болады. На, әрбір n-ға сәйкес. N бір дегенде бірінші қабатша. Жақсы, 2 n квадрат. Так, но бір қабаттар енді пайда болады, олардың әріптігімен белгілейтіні бар. Жақсы. Так, қабаттардың аты үшін бар молекулярлық физикада, мына K, L, M, N, O дегендер. Жақсы. Енді біз бір теориялық жүйені қарастырайық. Мысалы бір N бір деген кезде. Ол кезде L деген тек 0 болады. А бірақ спині S плюс 2-ден 1, минус 2-ден 1 деген екі мәні болады. Сонымен бірінші қабатта
2 электрон болу керек. Екінші қабатшада N2 тең болған кезде ол жерде L0-ге тең деген күй бар және L1-ге тең деген күй бар. Сол жаңағы S күйде енді 2 электрон болуы мүмкін. P күйде 6 электрон болуы мүмкін. Сондықтан екінші қабатшада N2-ге тең болған кезде уже 8 электрон болу керек. Мына графикте көрініп тұр. Сонымен мына қабатшалардағы электронның саны теория жүзінде ол мынадай болу керек. 2, 8, 18, 32, 20 деген. Енді ана электрондар қосылған сайын жаңа элементтер пайда болады, білесіңдер. Ну, ядроға байланысты, бірақ электрондардың саны ядроның зарядына байланысты ғой. Жақсы. Ал енді реалдық жүйені алайық, ондай таблицаны, Менделеев таблицасы бәріңізді білесіздер ғой. Ол жерде былай. Бірінші қабатта 2 электрон болады. Сонымен бірінші қатарда таблицада 2 элемент бар. Біріншісі сутегі, екіншісі гелий. Бір S деген күйде. S күйдеген L0-ге тең деген. Сосын екінші қабат бар. Литийден басталып, неон мен инертті газбен анықталып тұр. Бұл жерде 8 элемент бар. Бұл үшін сәйкес келіп тұр. Ал енді үшінші қабатта мынау натрийден басталып тұр. Аргонмен бітеді. Бұл жерде 8 электрон болып тұр. Ну, бұл қабатшада 8 электрон болып тұр. Сосын келесі қабатшада суреттен былай шамалы қарап аласыздар ғой. 18. Ну, енді әрі қарай сөйтіп кете береді. Реалдық сандар, ана қабатшалардағы электрондар. Сонымен мынадай болып тұр. 2, 8, 8, 18, 18, 32 деген. Бұл теорияға сәйкес келмей тұр. Мұның мағынасы теорияға сәйкес келмеген. Біз теорияда электрондардың өзара әсерлесуін ескерген жоқпыз. Сосын бір күрделі жүйелерде энергия тапқан кезде ол тек N-ға тәуелді емес, тағы да толық моментке тәуелді болады жүйеге. Сөйтіп, реалдық жүйенің енді біз ескермеген электрондар өзара әсерлесу бар, соған байланысты мынада деп. А жалпы не болды десеңдер, ана теориядағы кейбір топтар басқа жерге көшіп тұр. Мысалы бір мына үшінші қатарды қарасаңыздар, бір 3D деген бар да, а оған 4P деген келесі қабаттан қосылып тұр. Сосын міне бір 4S пайда болды. Сонымен топтар араласып тұр. Так, бірақ бұл құрылысын электрондар. Бәрінде теорияда жақсы бәріне дәлелденген, бәріне жаңағыдай толық теорияны пайдалансақ, бәрін ескеріп, ана қабатшалардың бәрінің құрылысы жақсы, квант механика жақсы түсіндіреді. Осылай, соныменен квант механика бір түрлі периодтық жүйені, Менделеевтің периодтық жүйесі түсіндіріп, сонда атомдардың құрылысын толық түсіндіріп тұр квант механика. Рахмет, сау болыңыздар.